Сәлем достар, контекст марафонының кезекті 10-шы бөліміне қош келдіңдер. Жігіттер қыздар, бүгінгі контекст марафонымызды қазір бастайтын боламыз, сондықтан барлық назарды экранға салып отырайық, ендеше кеттік. Бұл контекст марафонымыздың тақырыбы қандай екен? Тас деп отыр. Тас 30 метр секунд бастапқы жылдамдықпен тік жоғары қарай лақтырылғанда т уақыт өткеннен кейін жер бетінен қандай биіктікте болатынын мына формула бойынша табуға болады. H тең -2-ден 1 жт квадрат плюс V0-ті, бұны барлық физиктер біледі, негізінде бұны көбісі былай жазады. H тең V0-ті минус жт квадрат бөлу 2 деп барлығы үйстіп жазады негізінде. Сондықтан біз де осылай жазайық. Бүкіл физик бұны білуі тиіс. Мұндағы Ж бұл еркін түсу үдеуі шамамен 10 метр бөлінген секунд квадрат. V0 бұл бастапқы лақтырылған жылдамдық, яғни 30 метр секунд. Жақсы, бірінші сұрақ. Тас ең жоғарғы биіктікке қанша уақытта жетеді деп отыр? Ең жоғарғы биіктікке жеткен кезде не болады? Ең жоғарғы биіктікке жеткен кезде оның жылдамдығы бітіп қалады, оның жылдамдығы таусылады, 0 болады. Ал H дегеніміз не? H дегеніміз бұл жол, яғни координаты. Математиктер және физиктер білу керек, жалпы туындыны өткен кезде, интегралды өткен кезде біз олардың физикалық мағыналары жайлы айтамыз. Яғни туындының физикалық мағынасы қандай? Жолдан біз туынды алсақ, онда жылдамдық шығады. Егер жылдамдықтан туынды алсақ, үдеу шығады. Ал үдеуден интеграл алсақ, керісінше, үдеуден интеграл алсақ бізде жылдамдық шығады, жылдамдықтан интеграл алсақ, керісінше жол, яғни координата шығады. Сондықтан біз бұл жерде жылдамдықты табу үшін не істейміз? Жылдамдықты табу үшін біз бастапқы H-тан туынды аламыз. Мына бір өрнектен жаңағы V0-ті минус жт квадрат бөлінген 2 деген өрнектен туынды алайық. Но қарапайым мектептегі программа бойынша біз туындыны қалай алатын едік? Ол жерде x айнымалы болған еді, x-тан туынды алатын едік. Мына жерде x жоқ, қайтеміз деген сұрақ туындауы мүмкін. Бұл жерде барлығы оңай. V0 дегеніміз не? Ол жылдамдық. Жылдамдық ол сан. Ол сан есептің шарты бойынша міні берілген. Ж ол еркін түсу үдеуі, ол міні тұр. Ол да сан. Ал т жоқ. Яғни біз бұл жерде x-тің орнына айнымалы ретінде т деген уақытты аламыз. Понимаете? Біз т-ны т бойынша туынды аламыз ғой сонда. Сонда біз көбейткішке тиіспейміз, көбейткішке, дұрыс па? Көбейткіш солай қалады ол. А вот x-тан туынды алсақ не болады? X-тан туынды алсақ 1 болады. Оны жазудың мына жерде керек жоқ. Минус ж бөлінген 2 бұл көбейткіш, сондықтан қайталап жазамыз. А вот т квадраттан туынды алсақ, онда бізде 2t болады. Дұрыс па? Нәтижесінде V0 минус жт бөлінген 2 деген формула ашады. Бұны тоже барлық физиктер біледі. Жалпы олар бұл жерде туындыны қолданбай-ақ осы жаттап алған формулада қолдана салады негізінде. Енді біз осыны бір туынды аламыз, біз математиктер біз туынды аламыз, бір рет. Сонда осы жылдамдықтың формуласы шығады. Бізде сонда не болып тұр? Ең жоғарғы нүктеде оның жылдамдығы 0 болады, яғни ол тоқтайды. Демек, ол 0-ге тең. Міне, жт бөлінген 2. Нәтижесінде мынаны оң жаққа көшірсек, жт бөлінген 2 тең V0 болады. Енді біз алдымен былай жасайық. Алдымен біз ол қанша уақыт жоғары қарай көтеріледі. Жоғары қарай көтерілгенге дейін қанша уақыт керек? Соны табайық. Демек, т дегеніміз 2V0 бөлу Ж болады. 2-ні көбейтеміз бастапқы жылдамдыққа, бөлеміз еркін түсу үдеуіне. Нәтижесінде бізде 6 болады. 6 секунд жоғары қарай көтеріледі. Енді осыны мына формулаға апарып қоямыз да, сол H-ты есептейміз. Демек, H дегеніміз V0-ті, яғни 30 көбейтілген т 6 минус жт квадрат бөлінген 2 деп жазамыз. Нәтижесінде 180 азайту. 5 көбейту 36 болады. 5 көбейту 36. Кешіріңдер. Бұл жерде ең жоғарғы биіктікке қанша уақытта жетеді деп отыр, Бізде 6 секунд болып тұр. 6 секунд болып тұр. 6 секунд болып тұр. 6 секунд болып тұр. Но, қараңдаршы, біз жылдамдықты тапқан кезде V0, V0 30, Т азайту. Ж
т квадрат бөлу 2 деп жазайықшы. Бізде 180 болады. 10-ді 2-ге бөлеміз 5 болады. 6-ның квадраты 36. 36-ны 5-ге көбейтсек 150, 180 ғой. Яғни бұл 0 деп отыр. 0 деп отыр, яғни 6 секундта біз барып қайтқан тауып тұрық қой сонда. Барып қайта келгенін тауып отырмыз да. Онда біз былай айтамыз. Қараңдар. Егер де не 6 секунд туда обратно жүрсе, значит 2-ге бөлеміз ғой. Мынау 3 секунд жоғары көтеріледі, и 3 секунд төмен түседі. Бұл заңдылық всегда орын алады. Немесе бұл жерде физиктер болса, бірден айтады, я? Физиктер былай дейді. H тең болмаса v квадрат тең v0 квадрат плюс-минус 2 GH дейді, я? Осындай да формула бар. Но бұны мен қайдан алдым деп сендер сұрақ қоясыңдар. Ол орынды сұрақ. Я, бұны мен ойдан алмай қойын, білетіндер болса қояды, а вот білмейтіндер болса, вот 6 секундты 2-ге бөлу керек екен білу керекпіз. Яғни 3 секунд жоғары көтеріледі, 3 секунд төмен түседі. Сондықтан жауабы бұл жерде С варианты болады. Түсінікті ғой? С варианты жауап деп айтамыз. Жақсы, келесі. Тастың ең жоғарыға биіктігін табу керек. 3 секундта ол қандай биіктікке барады? V0 көбейту 3, азайту 10, азайту 10. Көбейту 3-тің квадраты бөлінген 2. 90, азайту 5, көбейту 9. 90-нан 45-ті азайтсақ, онда 45 бола ма? 45 метр ең жоғарғы биіктігі болып отыр. Болды. Демек, неге 3 секундты қойдым? Өйткені 3 секундта ол ең жоғары биіктікке барады ғой. Сол уақытта қою керекпіз. Тас 4 секундта қандай биіктікте болады дейді. Енді ол 3 секундта, мынау биіктік деп алайықшы, мынау биіктік. 45 метр, я? 3 секундта ол жоғары қарай барады. А вот одан кейін 1 секундта төмен түседі, я? 1 секунд бойы төмен қарай барады. Вот. Сол 1 секундта ол қандай жолды жүреді? Оны қалай табамыз? H тең V0-ті. Енді бұл жолы минус емес, бұл жолы плюс болады. Неге плюс болады? Себебі ол төмен қарай кетіп жатыр ғой. Сондықтан біз плюс деп аламыз. Жақсы ма? Яғни таза айтатын болсақ, бұл жерде жігіттер қыздар еркін түсу үдеуі. Еркін түсу үдеуі ол всегда төмен қарай, жерге қарай бағытталған Ж. Біз қайда баратырмыз? Біз жерге қарай төмен бара жатырмыз. Сондықтан біздің жылдамдығымыз бұл жерде, я, біздің жылдамдығымыз. Және еркін түсу үдеуінің жылдамдығы екеуі бағыттас болғандықтан плюсті қоямыз. Таза айтатын болсақ осылай. V0 бастапқы жылдамдығы 30 метр секунд. Т дегеніміз ол 1 секунд қой. 1 қосылған 10 көбейту 1-дің квадраты бөлінген 2. Нәтижесінде 30 қосылған 5, 35 болады. 35 болады, я? 35 болады. 1 секунд ішінде 35 жүреді ме ол? Қатты көп болып тұр ғой. Мына жерде V0-ті деп мен жазып отырмын ғой, кешірім сұраймын. Бұл жерде не то жазып қойдым. Знаете почему? Бұл жерде бастапқы жылдамдық жоқ қой. Мына нүктеден, жоғарғы нүктеден. Төмен қарай түсе бастаған кезде оның жылдамдығы болмайды. Жоғары қарай көтеріледі, жылдамдығы бітеді, жылдамдық біткен соң төмен қарай кетеді. Яғни бастапқы жылдамдық бұл жерде V0 0-ге тең, сондықтан біз мынаны ұмытамыз, жай ғана H тең жт квадрат бөлінген 2 деп айтамыз. Болды. Сонда бізде 10 көбейту 1-дің квадраты бөлу 2, бұл 5 метр. Жауабы 5 метр емес. Біз не істейміз? Ол төмен қарай мына жерде 5 метр жол жүрді. А вот мына жер қанша болады? 45, азайту 5 болады. Яғни бұл 40 метр. Жауабы осы болады. Бұл А варианты. Так, түсінікті болды деген ойдамын. Түсінбей қалсақ, артқа оралып тағы бір қарап алайық. Тас 40 метр биіктікке қанша уақыттарда жетеді дейді, 40 метр биіктікке ол 4 секундта жетеді. Оны бағана біз көрдік, 4 секундта жетеді. Сондықтан жауабы не А, не В варианты болады. Но, қараңдаршы, 4 секундта ол түсіп баратқанда жетеді. Но көтеріліп бара жатқан кезде тоже ол 40 метр биіктікке жетеді ғой.
яғни мына жер тоже 1 секунд уақытты алады. То есть көтерілгенде 3 секунд көтеріледі, но соңғы 1 секундты біз алып тастайық. Жақсы ма? Өйткені ол жоғарғы нүктеден төмен қарай 1 секунд түскен кезде жерден санағанда 40 метр биіктікте болды. Демек, жерден бастап лақтырылғанда алғашқы мынау 3 минус 1, ол 2 ғой, я? 2 секундта 40 метрге жетеді. А вот соңғы секундта ол 40 метрден асып кетеді. Түсінікті ғой? Сондықтан бұл жерде жауабы В варианты болады. Соңғы сұрақ. Тас қанша уақыттан кейін жерге құлайды? Бұл 6 секунд бағана, біз оны тауып алдық. Сонымен жігіттер, қыздар, кезекті контекст марафонымыз аяқталды. Келесі бөлімде кездескенше, егер видео пайдалы болса, достарыңмен бөліс және менің әлеуметтік желілеріме тіркелуді ұмытпа. Ендеше, сау бол.